Wow, kalanın kızları ұсындай сұлу болады ғой. Нағыз қатын болады ғой екен. Бір сөйлеп көрсем екен. Яғо, және бағыр жіберсе, ей, мен не кетті? Қалай? Не қылып тұрсыз? Көшедегі танымайтын қарындасыңыз қатары қыздарға сөйлеп, ұялмайсыз ба? Әмәхрам қыздарға сөйлемей ұлыма. Не қылып тұрсыз? Я бір жем ашып тұрып па? Ұят деген болу керек азырақ. Қайырым жауық деп айтса қарындас, қалан қыздарына сөйлемеген жақсы екен. Стоп, сволш! Какой сөйлеп атсаң сен? Мен не знаю болып қалдым. Не болды көрдің қыздарына? Мощный. Ұялмай маған қарап тұр ғой. Нағыз қатын болатыңыз екен. Вон отсюда, блин! Жігітлер, өзімізді өзіміз алдауды қашан қоямыз? Нұрсұлтан, Гүлімен сөйлесіп жатсаң ба? Яғау, Гүлімді қойдым, мынау Айза деген қыз. Гүлі не? Ей, Гүлімнің мінезі жаман еді ғой, қопал еді ғой. Мына Айза деген қыздың мінезі мощный ғой. Конкретно ұсы қыз бен до конца. Ей, Азизаны күттірсің ба? Яғо, Азизаны қойсын. Александра күттірмін. Александра? Ауа. Орыс пенен қалай сөйлесесің? Қадымгідей, давай человек не ту жерге, поехали, я хочу пупсик, деймін болды. Я, орыс қыз жақсы, нормальный қыз, хадал қатын болатын қыз. Сонымен до конца жүрмін. Болды, осы ақырысы. Ай, яғо, бұл менен қойсып кетесің сен? Вариант көп. Жігітлер, контур деген жастығымызды ұрлап жатыр, уақытымызды алып жатыр. Тапқан ақшамыздың бәрі контурға кетіп жатыр. Бүгіннен бастап контурды қоямын болды. Керек емес контур. Оның орнына үйге барамын. Үйде ата-анамыз күтіп отырыпты. Балам ақша келеді ау деп. Үйге екі дана нан апарсақ, үйдегілер қуанып қалай ма? Қарақалпақстанда ауа райы алағат бұлтлы болуы күтілмекте. Жауын жауса әр кімнің эмоциясы әр түрлі болады. Папам қаттыға қуанып қалады, себебі екі құлақ болып шыққан асқабақ ұшын су келді. Ауылдың қатылары менен судың очередіне таласып жүрмейсің. Бірақ сонда да папам, "Ә бала, жұмысқа шық" деп мені қоймайды. Аслан бүгін менің дәртіммен қосылып жылап отырғандай, өткен жылы осындай уақытта Гүлімен қойысып кетмедік. Сату әзір телефон бар. Бүгін жауын жауып, мощный болып тұрған андай индийский кинолардағы махаббат боламыз ғой біздер. Бүгін жігітіме айттым, шық дедім, сен дедім, музей бетке бар дедім, ешкім жоқ жерде біздер жауынның астында тұрайық дедім. Бүгін тұрамыз біздер жігітімізбен жауынның астында. Анандай қосыққа ойнап не андай алло, алло, паго дейді. Әй, мынау не, бірден жауын жауып кетті ғой. Бағана нормальный еді погода, бірден құйып кетті жауын деген. Бағана азанда апамның тізесі ауырып еді ғой. Кеше мен құрбақа басып алдым. Телеграмдағы группалар өмірде танысу группасы. Кабасы! Я! Я! Квартирантлар группасы. Квартирант аламыз, квартирант семейнейларды және де аккуратный культурный тұратығын қыз балаларды квартираға аламыз. Еркек балалар, ұлыма қабарласпан. Күллікке сағатқа квартира бар, есіл үшті. Сағы шарт емес, звандап қабарласа біріз, өзім шеш жөрем арқай. Өз бетінше жұмыс, курс жұмысы, диплом жұмысларын, рефератларды істеп береміз. Арзан бағада лешкаға өтін. Давай, давай. Қымуының януда үште бола квартирада тұрамыз, бітті бола оламыз. Культурный болыш керек, аккуратный. Коммунал өзіміз ада. Обал болып жатырған классымыздың группасы. Қалай, класстастар! Ой, бу, осындай ыссыда ауылдың қыздары не қылады? Үйінің алдын сыпырады, су сеуеді, сиырларды сауады, гілемдерді жаптың бойына апарып көпіртіп жуады. Үйіндегі гілем, төсектілердің әмесін бір қайтара қағып шығады. Ондай қыздар жаздың ыссынан ұлыма қорқпайды. Қарайып кетсе де оларға бәрібір. Күн жүде асып кетсе, подружкалармен барып жапқа бір-екі галла атып қайтады. Қаланың қыздары болса ыссыда, ой, күндеген жан тұрды ғой, 100 градус көп. Қарайып кетеміз ғой, мына негірлердің сүйістіру күшіндай болып. Панани-панани жағып бір бетімізге қияр-пияр қойып үйде жатпасақ, мен сыртқа шықпаймын, болды. Кондерді қосып жатамын, күн батқаннан кейін айланамын. Шықпаймын көшеге, болды. Бұтырсында маған кім қарайды? Қап-қара болып. Болды, демалып ұйықтайыншы. Отырып қалған қыздар болса, ей, сен көп ұстада жүре берме, жігіт қарамай қалады. Мен анау мынау жігіттерге қарайын деп жүрген жоқпын. Ай, Сәрби, шоғыл топ қайсыласып қынай, мынаған ба? Оған үстіміз сұрама. Үстімді? Мынау не? Оған басымыз сұрама. Е, мынау? Оған аяғымыз сұрама. Е, мынау? Оған жаға көп. Е, болды, айтпай қой. Мынау не? Е, ол, ажаған тұр.
Atabek. Azat, şoğma çakman, sözünü aldım. Yağa oda iş var bu. İş bolsa, senin işin emesi de şonaşan. Yandında mı? Jazdın gülleri, jaktın boyunda sülgüsüz, kevni yiyip otarganız. Ek almam, şıltırap. Ama sülgüden devuşkanın iş çıkarma. Ya devuşkandan, ona sülgünün iş çıkarma. Ay topta, o mey anağa üstünü sıpıraman. Ani yakın yap degende kütüye koyarlay. Ani yakın yap degende. Hem de valla da bir sülgü oldu. Bir eşi basını sıpıraz, kiyin üstümüzü, kiyin ayağımızı, ahırında. Мен Нөкске ең бірінші мәрте келгенімде. Вау, ажаға Нөкске қайрат қой. Мен осы жерді сүлгі түсірмесе? Ажаға Нөкстің қызларының кіндігіне ярымға сауа жетпей ма? Ау, неге бұлай деп отырсың? Қайдан білем, бәрі нанды ағып жүр ғой. О, қалай жақсы қыз? Fuck you! Ау, ажаға fuck you деген не қыл деген? Сені жақсы көремін деген ғой. Е, мен де fuck you! Fuck you! Ажаға, нағыз келін болатын қыздар Нөкстің қай жерінде бар? Ролик бетте бар ғой оның. Ролик бетте? Олар көп минет істеген шығар иә? Ауа, ауа, оларға да аңсат емес. Ниеттешпесе онда ауылға біреуін келін қылып кетейін бе? Қой ай, ауылыңды былғайды олар. Жақсы. Нөксте Instagram мод екен ғой иә? Ауа, ауа, оның. Онда Instagram-ға видео түсірейік. Давай. Нөксте қыздар мен жігіттер мына қызеттен каналының мойнында отыра ма? Ауа, жігіттер қыздар мен осы жерде жүреді. Ә, бізде бетте тұран қылба жерде, жын қылба жерде, ешкім жоқ жерде көрсет. Мен енді біреулер көрсе бақырмай ма? Я, я, біреулер көрсе де олар жүре береді. Ертең келсең, сенім қызым мен осы жерде жүресің келем. Я, о, мен біреулерде адамдардың көнші отырмай ма? Ана ешкім жоқ жерде кетемін. Ана аяқтарға барып сүйсеміз. Ана аяқтарға.